Привет, наши друзья! Это не сериал, потому что это продукт нашей жизни. Мы росли вместе детства. После того, как мы вырастем. Е, Мұғаш. Ау. Қазақша айта берші. Сөмке. Е, кім алып қашып кетті? Қалай ұйықтадыңдар, е? Е, қорылдап ұйықтады ғой братан. Білмеймін, уайымдап отырмын. Короче, былай, Рауан екеуің қызды уайымдасаң, табыңдар да, а то ана тентек ағасы өлтіреді. Біз мына үшеуміз ақша табамыз тойыңа. Ертерек үйленбесек, болмайды анау. Не ақша, братан? Дос, сен сүндет тойына. Өк, кетейінші. Мен тауықтың жұмыртқасын еді қайта қайта істей беретін. Ерманның тойына неғып тупить етіп отырсыңдар? Ақша табу керек ертерек. Ана қызды іздеп емес, ертең тойына барамыз, братала. Он точно как попался, да? Көтіңді қысшы, орысша вообще сөйлемеші сен. Үйлендірмесек, бір күні ананы іздеп емес, тойына барамыз қыздың. Жігіттер ше, мына ситуация маған қатты тиді ше. Сол үшін маған бір мұздай горилла ішу керек қой. Онда мен барып қайтайын, иә? Көтіңді қысшы, баука. Білеміз ғой, сен ұрлап бір бәле қылып. Біз оны кеттік, е, Ерман, сендер іздей беріңдер, машина мен алып кетемін. Давай, түсіп қалыңдар. Түсіп қалсаңдар. Е, че там, не жұмыс істейміз? Я, қоясыңдаршы, мен звондайшы. Братан, не жұмыс істейміз? Баука, звондайын да қазір. Е, жұмыс бар ма өзі? Ой, шеше, жұмыс бір күнде табыла ма саған? Іздейді ғой жұмысты, сосын барып істейді ғой. Е, онда біз кет. Кетсең құры, шеше. Ой, ақша жоқ, тауып келеміз. Көремін, шеше. Сен жынды болып қалғансың ба? Миың істемей ме, неме, қатын көбірек алып келдің? Точно осы жерде бар ол. Ей, мен ишак Жанатты іздеп жүрмін. Е, именно осы жерге келдік қой, сол үшін Жанат үшін келдік қой. Е, құрып кетші, осы жақтан табыла ма? Мә, табылады? Миың істемей ма сенің? Е, ертең Жанаттың артынан бірлап барамыз ғой, Ерман, драндулет болып, машинаның глушагын ауыстырып алайық та. Ұят қой ертең. Ей, менің, сен глушакқа келдің ба сонда? Ей, мен сенің абыройыңды ойлап жатырмын ғой, Ей, Ерман. мен абыройым глушакта емес, ей. Көтің қысшы. Ей, такси шақыр, құрып кетейік. Малсың ба? Не себеп, бауға? Не істейміз болғанда, ұрлық или гоп-стоп, басқа вариант жоқ. Е, қумашы, бауқаш. Ұрлық істеп сотталуға жаланы жоқ. Е, енді жаңа Мұғаш айтты ғой. Қалай болмасын, мен бүгін жұмыс табылмайды ғой по-любому. Ақша табу керек қой бізге. Мен табылмасашы, біреуді алдап гоп-стоп істеу керек қой. Басқа нәрсе жұмыстар да бар да. Е, қазір қалада мысалы бандит жоқ қой. Нормально жүріп жатқан ешкім жоқ қой. Өй, 2007-лерге сұмдық жүріп жатыр қалада. Қойшы. Е. Кеттік онда. Қаяққа? Бір жұмыс іздейік енді, басқа не істейміз? Жүрсе, ана жерде реклама тұр еді, соны звондап көрейік та. Е, жүріп кеттік. Ебать, қаяқта анау, е? Бүкіл Шымкентті іздеп біттік қой уже. Жоқ қой анау. Ау, болмай тұр ма енді? Е, інім, такси ма? Жоқ, қақтың такси. Е, такси емессің ба, болыпты? Қызын алып қашып кетті. Я, қоя тұр. Е, қаяққа бару керек еді? Северге дейін 5000 теңге беремін, бола ма, інім? 5000? Иә. Немене, шетелден келдің ба? Оттай апарып тастаймын ғой. 5000 беретін. Ау, давай, я кейін звондаймын. Қай жылғы болдың, братан, өзің? 2003 жылғымын ғой. Ебать, 2003? 2003. Серьезно ма? Иә. Қартайып кеткенсің ғой, немене бәле? Өзіңіз қай жылғысыз? Мен 2001-мін ғой. 2001. Түрің жап жас екен да, иә? Мен қартайған жас тұрсыз ғой. Жай банкоматқа явно ақша салу керек болып тұр ғой. Ақша салу керек болып тұр сол. Бар. Бір 5-10 мың теңге болса, мен салып бере салайын ғой, бармай ақ. 100 миллион шыға ма, інім? Жайша 100 миллион не деген? Ей, анау үйдегі қатын ғой, піл аламын деп қоймайды. Соны піл алып Піл? бере салайын деп. Е, Иә. өзім Шымкентке енді келді ғой, сонша жылдан бері піл, Қазақстанда піл. Жайша 100 миллионға піл сатып алып. Сол асырап қарайтын адаммен алайын деп жатырмын, Африкадан алдыртып жатырмын. Не деген қыз қатын қатын ол, өзі қыз қатын қатын ба ол? Я, бір аяқ киім ауыстырып алайын, иә? Бір 2 минут, иә? Тез тез ауыстырып аласыз. Иә. Қаяққа, жігіттер? Қаяққа демей, жүрсей аяға. Ө, мамам шақырып жатқан. Мамаңды қоя тұр. Ақша шығар, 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 шығар. Тез. Жоқ ақша. Ақша шығар. Е, қалай жоқ? Жоқ. Қалай жоқ? Көтің қыс. Е, мынау мен ашуым білмейді ау деймін. Шығар ақша. Кәне. Жоқ қой ақша, брат. Кеше айттық қой саған, ақша кәне. Жоқ. Кәне ақша. Жоқ. Е, шығаршы. Тез, тез. Кәне, мен ашуланамын бар. Каспийде бар еді ақша. Каспийде. Е, қандай? Шығаршы, шығаршы. Оқуым ақшасы да. Ұрыс Е, қандай оқу? А? Е, малсың ба, мынаны ұрсай. А, о, кешір, баклажан. Қанақша? Шығыс, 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 бош. Каспийде ғой. Бош, бош, бош. Каспийде дейді, Болға. Каспийде. Каспийде? Иә, жаз Каспий. Давай, жаз, бол, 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 бол. Болға. Иш. Не? Қуасың ба, е? Каспий жазса, біліп қалады ғой. Не істейміз онда? Банкоматтан шештіріп алайық конкретно. Банкоматтан шештіріп аламыз. Жоқ, Арбаттың ішінде бар банкомат. Иә. Е, анау қашып кеткен жоқ. Е, бері келе, тұр, тұр мына жаққа. А? Қазір банкоматқа барамыз, конкретно ақшаны шешеміз. Түсіндің ба? Сен бізді көрген жоқсың, біз сені көрген жоқпыз. Ого, мого деген қызық емес маған, түсіндің ба? Мен басым қысып қалады мен, түсіндің ба? Қарны аш мынаның. Е? Болды ма? Түсіндің ба? Мен атым кім? Баука. Баука емес. Е, баука емес. Сәбіз деп айт. Сәбіз деп айт, түсіндің ба? Сәбіз. Түсіндің ба? Мынаның аты кім? Қызанақ. Қызанақ емес, Баклажан. баклажан. Баклажан бұның аты. Бакланаш. Баклажан десе, бауыр. Кешір. Баклажан ба? Иә, Е, кет, жүр. баклажан. Түсіндің ба? Жүр. Алатау бөктері, етегіңді шыршалар биікте көрінеді, қалмауға жетпей деген шумақтар ешқашан миымнан. 100 миллион бір бәле алу керек болып тұр ғой, құдай өзі кешірсін. Е, брат, мына көмектесіп жіберші кішкене, ау, мына қысылып қалыпты да маған. Ау. Мына көмектесіп жіберші. Ой, не істеп жүрсің, брат? Ана бойым жетпей жатыр кішкене. Қайсы? О, арт жағынан. Құдай өзі кешірсін, 100 миллион қалтада, сумка іште қалды ау деймін. Біраз іште. О, мә, 100 миллион. 10 теңгесіне дейін аласың ғой. Е, бауыржан. Ау. Қашып кететін сияқты ана. Е, қумаш, бірақ есік қой. Ашпай ма? Есік жоқ. Ашпайды. Е, болды ғой. Солай. Алло. Алло, е, Баука, че там, не істедіңдер? Е, мойкада, мойкада. Баука машина жуып жатыр. Иә. Мен де жуып жатырмын қасында бірге Мынау екеуміз. қашты. Е, әкең ау, Баука. Ұста ана. Қайырлы кеш, Ерман мырза. Жалпы досым мен Баука жаңа баланы қолап жатыр. Мұқаш ана жақта біреуден 100 миллион теңгені ұрлап жатыр. Жалпы соңы не болатын сияқты енді? Бесінші сериалды қатты күтейін деп тұрмыз ғой. Досымжаннан сұрашы оны. Досымжан, о, Досымжан мырза, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, қайырлы кеш. Жалпы о баланы не үшін қуаладыңыздар? О баланы қуалағанда Рауан айтсыншы оны, Рауан біледі. Рауан, Рауан, оны не үшін қуаладыңыздар? Жалпы 100 миллион анау, жалпы сериалда барсыз ғой, иә? Бұл сериалды көп көрінбедіңіз ғой. Оны Баука айтсын да. Баука, у, Баука, қалай жағдай? Е мое, кәдімгідей казахский киіп алыпты. Так, жалпы бұл төртінші сериалдан кейін бесінші сериал қызық болайын деп тұр. Қалай қызық болған сияқты, қалай халықты тәнті етесіз? Оны ешқайсысын білмеймін ше. Оны Мұқаштан сұрайықшы оны. Осы қазір қашқан бала, қалай жағдай? Жақсы. Жақсы. Жалпы қай жаққа қаштың? Кеттім ғой. Жалпы бесінші сериал қызық болады деп жатыр енді бәрі. Бесінші сериал, оны сұрау керек оны. Оны кімнен сұраймыз? Мұқаш ағайдан сұрайық та. Мұқаш ағай немене, ағай, ағай деп. Шығай. Қайырлы кеш. Рахмет маған микрофон ұстатып жатқандарыңызға. Жалпы не сұрақ? Бесінші сериал қалай болады? Соңында бала не үшін қашты? Оны білмеймін оны. Е, Мәке. Е, сен бәле болдың ғой кәдімгідей. Жоқ. Скоро Айтшы, Неймар братан. болатын шығарсың дейтін ешік бар ғой да. Не айтамын? Жоқ, айтшы, братан. Нені? Өтініш. Нені? Не болады? Сұрағын қойсай Неғып бірінші. қуалап жатырық біз ана баланы? Неғып қуалап жатырық? Сіз неғып О, қуалаған 500 миллион сен, қанша? қуалаған сен ба? Иә. Не үшін қуалап жатқан? Менен неғып сұрап жатрсың енді? Мен сіз ғой бәрін істеп Істеп тұршы. Так, келемін. Бля, братан.